Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Дони. Мен бүгінгі видеома қош келдіңдер достар. Бүгін мен Магаданнан пути перекупа, яғни перекуп жолы бірінші бөлімді бастайтын боламын. Бұл рубрика сендерге өте қатты ұнайды деп ойлаймын достар. Сондықтан видео басталмастан бұрын арнаға тіркеліп лайктарыңды басып кетіңдер, комментарий жазуды да ұмытпаңдар достар. Бүгінгі видеода мен кейс основателя мен стандартный кейс ашқан болатынмын. Бүгінгі видео обязательно қызықты болады, сондықтан көп созбай видеомызды бастаймыз. Достар, өздерің көріп тұрғандарыңдай менде дәл қазір балик 150 000 рублей. Және де мен онымен дәл қазір Низкий авторынокқа барып перекуп бастап кетсем де болады. Бірақ та дәл қазір перекуп істейтін уақыт жоқ. Дәл қазір ивенттің кезде сол ивентті бізге пайдаланып қалу керек. Ал қазір мен ежедневный кейстармен кейс бомжалар ашып жатырмын достар. Так, бізге мынаяқтан канистр бензин түсті. Так, келесінен бізге негізі блэккоин бере берсе жақсы болатын еді. XP да жақсы достар, уровень көтеруге өте қатты көмектеседі. Короче, мен дейтін достар, мына ежедневный кейстің барлығын ашып тастадым. Енді бізде кезек кейс бомжада, және де бұның ішінен бізге пятнашка көлігі түсті. Ал екіншісінен бізге JDRK көлігі түсті. Үшіншісінен бізге достар ақша түсті, яғни 120 000 рублей. Бізге мына жақта тағы да бір кейс бомжа беріп тұр. Қазір соны алып ашып тастайтын боламыз. Қазір мен ежедневный кейс ашып жатырмын достар. Бұның ішінен бізге дейтін 2000 рублей түсті. Бұл жасаған көп рахмет, чтобы 2000 рублей бергенің үшін. Мына кейс бомжаның ішінен бізге достар 75 000 рублей түсті. Более-менее нормально, чем басқа парашыларға қарағанда. Жаңағы 4К мен 15-каны госқа сливать еттім достар. Енді менің қолымда 553 000 рублей бар. Оның бәрі әшейін ғой достар. Сендер мынандай нәрсені көрдіңдер ме? Короче, гонка ойнап атам, бір кезде тұраттан машинадан лақтырып жібереді ғой. Мына жақта жаяулатып қақпат кетесің ғой енді. Ойыннан шығамыз, бұл жерде басқа не істейміз енді. Короче, достар, мен қазір дейтін стандартный кейс ашайын деп жатырмын. Бұның үшін не түсетін қызықты болса, давайте комментарийға жазып кетіңдер достар. Обязательно видеоны стопқа қоюды да ұмытпаңдар. Қазір кейсті ашып жіберіп, мынандай нәрсе түсті деп. Так, бізге ішінен достар, ебайт 600 блэккоин ба не, базар жоқ, ебайт. Енді маған срочно блэкпа салу керек болды ғой, үстіне тағы шамалы блэккоин жинау керек та. Короче, достар, рекорд қоюдан жалығып жатқан жоқпын әзірге. Магаданнан да осы ивентті өтіп жатырмын. Мына жақта қараңдар, 216 очкомен рекорд қойдым достар. Айтпақшы, жаңа жылда түнде кіре алмай қалсақ та, бұл граша бізді өкіндіріп жатқан жоқ. Әрине 330 000 рублей және де 100 піл мен 2 мынандай билет иллюзия беріп жатыр достар. Достар, мен қазір тағы да кейс бомжа ашып жатырмын, және де бұның ішінен бізге 120 000 рублей түсті. Мына Магадан серверіне достар, мен уже алғашқы лямымды жинадым достар. Қараңдар, балик бізде 1 571 рублей ғой. Короче, достар, мен қазір зазбен мына эстоға келдім, чтобы блэкбастың 800 очко беретін заданиесін орындауға, және де мінеки достар, біз 21 уровенге жеттік мына блэкбастан. Достар, қазір мен дядя Славаның заданиесін орындауға мына курьер жұмысынан тұрдым, және де қазір X3-дің кезі, сол X3-ді пайдаланып осы заданиені орындап тастауға кірістім. Достар, мен ойлағам оғыз, бір заказға 1500 рублейден аламыз, және де 4 рет апарып келіп, короче, мына заданиені бітіріп тастайын деп. Сөйтсем, мынаны қарасыңдаршы енді, 471 рублей беріп тұрмын. Бұл өтірік шығар, әшейін бақ болып қалған шығар деп екінші рет барып келдім достар. Оның өзінде ондай емес екен. Сөйтіп, таста оны деп жұмыстан шыға салсам 2934 рублей бергені бар емес па? Короче, достар, енді мен дальше курьер істемейтін болдым, өйткені ананың заданиесі орындала ма, ол орындалмай ма белгісіз. Анақта курьер істеп жүрген кезде ақшасы көрсетілмегеннен кейін. Достар, мен дядя Славаның право алу дейтін заданиесін орындадым, және де осыған орай маған 3 XP мен 7500 рублей берді. Маған 5-ші левел болуға небәрі бірақ XP жетпей қалды, ал бұл жағын бізге уайымдап қажеті жоқ, себебі дәл қазір бізде payday болады небәрі 11 секундтан кейін достар. Сол кезде мен 5-ші левел боламын. 1, 2, 3. Все достар, мінеки өздерің көріп тұрғандарыңдай, мен уже 5-ші левел болдым. Значит, бұл дегеніміз достар, біз енді возвращение иллюзия ойынын ойнай аламыз. Және де мұнан қараңдар, енді мен дейтін рекорд қоюдан жалықпай, мына жақта патрондарды жинап рекорд қойып жатырмын. Опа, бізге қандай подарка берді екен дейін десем, уже достар көріп қойдым. Мен дейтін мына жақта бізде дерьмо
полностью дерьмо достар. Мынау дейтін парашадан да бетер параша ғой, мынау бізде екінші ойын достар, және де менде баг болып қалды, яғни мына пайызы менде азаймайды, ал басқаларда азайып, олар атысып жатыр, ал мен болсам мына патрондарды жинаудан рекорд қойып жатырмын достар. Уже мынаны қараңдар, 4445 патрон бар менде. Қазір достар 5000-ға жеткізетін боламыз. Ал мына жақта бізге 1000 звезды берді. Бұл более-менее нормальный достар. Нормальный емес, даже әдемі. Көбірек звезды бергенде вообще четко болады еді негізі, бірақ осығанда шүкір енді. Мынау бізде уже 3-ші ойын достар. 3-ші ойын бойы менде уже баг болып жатыр достар. Ана айуанның жаны 100 болып тұра береді, менде тура солай көрсетіліп тұрады, ал қалғандарында азаяды ғой енді. Әйтпесе мынаны ұту дейтін мүмкін емес болып кетеді ол кезде. Енді бұл жолы патрон жинап рекорд қоя бермей, мыналарға сәл көмектесейін деп шамалы атысып жүргенім бар енді. Мына жақта маған қайтадан параша берді достар. Мынаны қараңыз, просто вообще керек емес нәрсе ғой мынау дейтін. 500 рублейден алатын нәрсе ғой маркетплейстен. Ё-майо. Мынау біздің 4-ші ойынымыз достар, және де мына жақта бізге 100 000 рублей берді. Бұл енді нормально достар, 100 000 рублей деген чем алдыңғы подаркіге қарағанда. Мынау біздің 5-ші ойынымыз достар, және де мынаны қарасаңдаршы, ё-май, бірақ пайыз қалған кезде атып үлгермей қалғанбыз ғой. Мынау тұрғанда, бран жилетін толтырып алған, сонымен қазір мына айуанның көзін құртамыз да өзімізге бұйырған подарканы аламыз енді. Осы жолы да бізге 100 000 рублей берді енді достар. Нормально енді пойдет. Мен мына столда 200 000-ға бір өзім ойнап, вин алып кеттім достар. Сюдамс. Менде байлық қазір 1 миллион рублей. Достар, мен жаңа көтеріп алған 400 000 рублеймен ойнап жатырмын. Қазір біз дейтін ұттық достар. Сюда 800 000 рублей көтеріп алдық. Енді бізде қазір байлық 1 миллион 400 000 рублей. Ал енді достар, қазір 300 000 рублеймен ойнап жатырмын. Сумманы енді шамал азайттым. Қазір ұтылып қалсам минуспен емес, хотя плюспен шығайын деп. Осы жолда достар біз ұтып кеттік. Мынаны қараңдар. Ебать, байлық уже бізде 1 миллион 700 000 рублей. Ал қазір біз дейтін 500 000-ге ойнап жатырмыз достар, және де бізде қазір минус достар. Өкінішке орай біз қадалып қалдық. Ё-майо. Бәлден бері көтерген ақшаны біз просто 6 секундта қадалып қала салдық. Қазір болса достар уже 400 000-мен ойнап жатырмын, және де менде де 20, ал дилерде бізде әзірге 10 тұр енді, аржағы белгісіз десем уже ё-майо достар, дилерге бұлғыжек, және де біз уже ұтылып қалдық. Менде байлық небәрі 800 000 рублей қалды. Ойлаңызшы, просто бірде 7 тұрады, 800 000-ға түсіп қаласың. Не деген көт ашу болады, ё-майо. Достар, қадалып болдым мен. 600 000 рублей қалғанда календардан 10 000 рублей беріп тұр екен. Осыны алып алдым да, үйге қарай тайдым ғой. Достар, ең қызықты сәт, мен ивенттен 35-ші левелге жеттім, және де маған кейс основателя берді. Осының ішінен бізге достар, ебать, это вообще круто. BMW M5 F10 дейтін негізі әдемі көлік достар. Осы көлікті бізге берді. Бұл көлік вообще зор негізі. Бұны госқа сливать ету, по идее 2 миллион 600 000 ба, сондай бір нәрсе, қателеспесем. Достар, жаңағы машинаны госқа сливать етіп казиноға қайтадан келдім. Менде байлық 2-де 6 болған, ал қазір 400 000-ға ойнап жатырмын. Байлық дәл қазір менде 2 миллион тұр. Мен 3 лямға көтерем, либо 2 ляммен қайтам деген не ғой менде. 2-ден сүрмейм, 3-тен көтерем, болмаса сол 3-ке ровно жеткізем да қайтам. Так, бізде 10 бар әзірге, және де мен бір алдым, маған 2 берді. Бұл, не очень, маған тағы да алу керек. Так, ё-майо, 13 несі. Осындай кезде андай кішкентай карталардан беріп қалады ғой. Ебать, это вообще круто достар. Бізге блэкджек, және де бізде вин достар, әдемі. Бізде енді 2 миллион 800 000 бар. Бізге небәрі 200 000 керек, чтобы 3 миллионмен қайту үшін. 200 000-ға ойнап жай ғана шығып кете салам ба деп едім, ұтып. Казино маған олай оңайлықпен шықпайсың деді ғой, общем. Ал 400 000-мен ойнап жатырмын достар, мен негіз 3-ші тұрған адаммын ғой. Және де осы жерде мұқият болғанда мен вин алып жай ғана шығып кететін едім достар, бірақ мынаны қарасаңдар. Мен өзімді 4-ші тұрған адаммен шатастырып алдым да, бірінші картасы әдемі, бірақ екінші картасы онша емес қой деп, 12 болып тұр, сонымен взятті бас жерем ғой. Сосын төбесіне қарап ойланам ғой, ё-майо дем, көті машина ана жерде бар ғой, ойлаңдаршы, мәссаған 19 тұрады, остановить, хватит дегенде бассам да мен ұтатын ем, мына жерде қарасаңдаршы, ё-майо. Сөздің ашығы барлық ақшамда қадалып қалдым ғой енді. Жаңағы машинаның ақшасында қадалып қалдым енді шамалы.
Ну 2 миллион нормально енді, хотя есіміз барда еліміз табайық бар. Достар, енді бүгінгі видео осындай болды. Қызық болды деп ойлаймын, әрине. Басқасы басқа, осы видео мен өзіме қатты ұнады, достар. Былай қарап отырсақ, енді осы видеода да көптеген кейстер ашыппыз, әрине. Осы видеода перекуп істемедік, бірақ хотя бұл перекуп жолы, достар. Енді алдағы уақыттарда обязательно перекуп істейтін боламын осы серверде. Келесі видеоға дейін көріскенше, достар. Давайте.